Ассаляму алейкум. Бүгін ноябрьнің 12-сі эфирде нәтиже программасы студияда сілер үшін мен Шевкет Наматулаев чалышам. 6-сына 76 ел Русияның Ростов-Таки арби махкемесі Ялта ве Алуштада тұтылып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатланған қырымлыларға үкім сеслендірді. Ең чоқ 19 еллық қапыс мұддеті Муслим Алиевке белгіленді. Энвер Бекиров 18 еллық, Эмирусин Куку 12 елға махкеметілді. Рифат Алимов 8 елға, Арсен Джипаров есе 7 елға. Прокурорлар да зияде апыс мұдетлері берілмесіні талап еткен еді. Уйдырылған терроризм давасы аққында левхамызда тәпсілатлы жайкай етілі. Үкім чықарылмасына Ростовға ишғал етілген Қырымдан 150-ге яқын ватандашымыз барды. Бұл ұзын елінің Қырым татар халқы бойсун маханны көстермек үшін кечтілер. Махкеме салонына есе тек 40 инсанны кечерділер. Қалғанлар тышарда махкеме өгінде дуа оқойды. Көзлері яшларнен толы олса да, үкімні сабит олып қаршыладылар. Этот суд подобен фарсу и спектаклю, заведомо известным уже решением. Это просто самый настоящий политический заказ. Ну, о цифрах это все в руках Аллаха, сколько им суждено там просидеть, пробыть. Мы знаем, какую мы цену платим, иншаллах. Надеемся, что эти люди тоже задумаются, какие они сроки дают, кому они дают. Единственное, что радует, очень многие люди пробудились ото сна, если можно так выразиться, потому что то, что сегодня происходит в этих судах, и то, что вносится в отношении мусульман всей России вот такие вот сроки, то, что касается, я имею в виду сейчас дело Хизбут Тахрир, по статье 205, то очень многие просто стали понимать, что вообще происходит. Совершенно не унываем, потому что мы понимаем, что это все только в руках Аллаха. Bundan gayrı mahkemege Rostov-на-Дону şehrindeki Ukrayn konsulu, Akkorçalayıcılar ve Amnesty International halkara teşkilatının temsilcileri geldi. Onun Rus bölügünün temsilcisi bildirgenine göre bu hüküm Kırım Tatarlar takip etilgenini gösteriyor. Akkorçalayıcılar esirler azat edilmesi için kuruşmege devam edecekler. Конечно, судебное заседание сегодняшнее по форме это судебный блицкриг, то есть оно продлилось 14 минут, которые, собственно говоря, потребовались суду для того, чтобы зачитать, собственно, приговор. Ну, а по сути дела, конечно, это преследование по политическим, религиозным мотивам, и мы изначально говорили, что ничего другого за этим не стоит, кроме как попытки унизить, ограничить крымско-татарскую общину в Крыму. Судимые по этому суду стали жертвами политического преследования, являются узниками совести, и мы будем настаивать на немедленном их освобождении, и в дальнейшем будем вести кампанию в их поддержку. Rusya kuvvetçilerinin arsız hareketlerinden son siyasi mabüsler eğer bir hükümge yazırdı. Hatta sözde prokurorlarının 13'ten 20 yılga kadar hapis müddetlerinin belgelenmesi talapları beklenilgen edi. Siyasi mabüsler mahkemedeki sonki çıkışları devamında işgalcilerge boysunmaganlarını gösterdiler. Emir-Hüseyin Kuku o'z zatının vaziyetinin bütün mantıksızlığını ifade etti. Bizge faşist Almanya'nın yolbaşçılarından daha uzun hapis müddetlerini belgeleyerler dep aytdı. Наша вина в том, что мы имеем мнение о происходящем в Крыму и в мире, которое не совпадает с официально разрешенным для народа в России. В настоящее время происходят настоящие репрессии по национальному и религиозному признаку в Крыму, и наш народ жертва этих репрессий. Наш приговор и их подобные наш народ не устрашит, ни на кого это не повлияет. Чем мы занимались, тем и будем заниматься. Мы уповаем только на Всевышнего. Еще раз хочу поблагодарить весь джамат свой, который не оставлял и не оставит нас никого в беде. Вот. Приговор для нас лишь формальный, эти цифры ничего не значит абсолютно, потому что сколько мы здесь будем, решает только наш Создатель, и сколько мы живем, тоже решает только наш Создатель. Вопрос только в том, каким лицом мы это испытание пройдем, но, алхамдулилля, на сегодняшний день мы проходим себя достойно. Кырым татарларсыз. Бу максатка эришмек үчүн ФСБ 2014 сенесі Кырым ишгаленден башлап фаль шекилде чалыша. Бу даба боюнча биринчи уларак Аккорчалайжы Эмир-Хüseyin Кукуны такып этип башладылар. Оны да 2015 сенесі тутаджак олдылар. Да бир кере онын ивине ФСБнын 11 хадимлери 2016 сенесі февраль айында сүрүп кирди. Вот и пришли наши так называемые защитники. Тентувлер
Эвлер якаланувлар залым жалы барылды. Эвлерінің капыларыны сындырып, жамларыны карып көрділер. Эвлерде балалар олғанына ичте кулак асмадылар. Шли какие-то черные люди, где у них было едва ли видно глаза, и видно, что один из них носил огромную палку, похожую на лом, а другие какие-то непонятные там пулеметы. Ялта такымының бірінші дорт якаланғандан сон, 2 айдан Рифат Алимов, Версен Джипаров тұтылған еді. Оларны Русияде ясақ етілген Хизбут Тахрир тышкілятына алақасы бар деп терроризмде қабатладылар. Русияде оны да 2013 сенесінден башлап санки террор жиолар ақтаныдылар. Тақыға таманаман 3 ярым ел девам етті, нетиджеде оларны да Русияде үкіметні күчнен запт етмен тылуында қабатладылар. Bütün milleti korkutmak istiyorlar. Neden korkutmak istiyorlar? Milletimiz kendisi korktuğundan vatanını bırakıp Kırım'dan çıksın deyip böyle insanlarımızı işte alıp yakalayıp hapislerge bırakıp böyle 20 senelik cezalar verirler. Bazı korku duygularımız olsa da o korku duygularımızı biraz basıp becerdiğimiz kadar Kırım'da hepimiz Kırım Tatar toplumundan, Kırım Tatarlıktan hiç ayrılmayık. Куреш тоқтамай, адвокатларның адалетсіз үкімні шекеге етмек үшін 10 күні бар. Олар бұтын махкемелерге, атта инсан ақлары бойынша Авропа махкемесіне мұраджат етмеге азыр. Виктория Бойко, Заман, АТЕ. Сирте Қаланов ве бабасын азат етмеге істеген балалар. Июнь айында Ишгалжилер Зуя қасабасында Муэзин ве чоқ балалы қоранта елбашысы олған Айдер Джапаровны яқалады. Русқоветчілер оны террор жылықта қабатлап апске ташлады. Евде оны омар арқадашы ве 8 баласы бекле. Язда кечірілген тентуф ве қорантанын шымдықы яшайышы аққында нефбете келев қамас. Бақа июньнің онында саба саат 6-ға яқын юз берді. Балаклавада 10 селялы инсан Айдер Джапаровның әвіне сүріп керген. Ашықып тентовге рухсет костырып, ақайны туттылар. Оның апайы Маргарита весекіз баласыны есе башқа одаға қапатқанлар. Балалар ағылай, қадын есе әві ақтырылғаныны ішетейді. Маргарита хатырлай ки қорқан балаларының алы атта селялы адамларының шашырды. Олар нерваланы базылары атта әрекетлерінің девам атмектен реді тейді. Видно было, что многие из оперативников потупляют взор. Так как они были в балаклавах, лица, конечно же, я не помнила, но им было не по себе, им было неуютно, они очень много курили на улице, они постоянно пытались выйти из нашего дома. Я поняла, что у них есть определенное психологическое давление. Они не могли смотреть нам в глаза, не могли смотреть детям в глаза. Даже была такая сцена, что следователь начал на них сердиться и ругать: идите, делайте свою работу, я что, один должен это выполнять, все. Сонра айле рус тышвекатчыларындан да азап чыкты. Олар тышырда беклеп, так как Ачиш Марынин эвге кырды. Без моего разрешения, без разрешения мужа в дом были приглашены тележурналисты с камерой. Это был канал Крым-24, насколько я помню. И была кинута журналистская такая фраза: только не снимай жену и детей, чтобы они не попали в кадр. Чтобы было видно только бытовая техника, следователь и люди в балаклавах. То есть не хотят, чтобы знали, что происходит, жесткие обыски, как это происходит и к кому приходят. Сонра Айдерны ФСБнын микроавтобусына утырттылар. Оларнын уйкен оғланлары Оливия Абдуллах бабасына ярдым етмеге чапты. Ташларны топлап, русковичелернын машиналарына аттылар. Когда микроавтобус стал подниматься по горке, они стали пулять камнями в машину. И, конечно же, попадали. Я испугалась, что сейчас может какие-то действия быть предприняты против моих детей. Но не остановила их. Микроавтобус притормозил, видимо, не понимая, что происходит. Они выглянули из окон, увидели, что дети кидают в них камни, кричат «ненавижу», дали по газу и уехали. Айдер ерлі жемеде Муэдин оларақ чалышып, адамларны намазға чағырайды. О чоқ чалышып, әркеске ярдым етмеге азырыды. Комшулары ве якынлары оны ағасы яда оғлу оларақ адландырайды. Он ценил это.
Он пытался это сохранить и говорил, что самое трудное в этой жизни – это не заработать деньги, не построить себе дом, а сохранить нормальные человеческие отношения. То есть вот это самое сложное, и когда он добивался этого с тем или иным человеком, он это очень ценил. Джапаровлар айлесынен таныш олганлар үчүн онун якаланмасы шашырды. Насылдыр ярдым этмек үчүн комшулары ишгалчы такыкатчыларына дайма айдернын хасиетнамелерин яза. Ишгалчылерге бу адам террорчы дегил деп избатламага тырышалар. Кабатлавларынын абсурдлыгына бакмадан оны ак мезжит сезосында тутып 20 жылга макюм этмеге истейлер. Бу агыр вакытта айлеге комшулары кол тута. Они всячески меня поддерживают и стараются подбодрить. Не переживай, это скоро закончится. Может, там пройдет время, там с ним разберутся, что увидят, какой он. Давайте мы еще характеристик напишем. То есть вот такое вот отношение. Мы полностью я ощущаю себя как на мягкой пуховой подушке. Абсолютно окружена заботой, теплом. Халкнын дестегі айдерге де көч бере, Апстео энас кележек сине февральнын 5-не кадар калажак. Апстен мектуплерде Айдер Джапаров уна 8 баласына кол тутканларга дайма тешекүрлер билдире. Владислав Стужук, Заман, АТР. Президентлерінің Юзме Корошева, Казахстанның бірінші президенті Нурсултан Назарбаев, Владимир Зеленский ве Владимир Путинның Казахстанда Корошева кечірілмесін істей. Оның сөздеріне көре, бұл Корошевде Украина ве Русия президентлері шақсен лап етмелі. Зеленский бұл Корошевге азыр олғанына білдірген. Ләкин президент офисінде бұл мәліматына ресми шекілде да таздықламадылар. Путинның меслячысы Дмитрий Песков айтқанына көре, Корошевның күн тертібі темелсіз олса, оның чоқ файдасы олмас. Ама Кремльде Корошев Встреча ради встречи принесет мало пользы. Она должна быть хорошо подготовлена. В этой связи в настоящее время мы все концентрируемся на подготовке к процессам нормандского формата. Для этого, конечно, должны быть выполнены все обязательства, которые стороны взяли на себя в Минске. Норманд форматында Корошев кечірілмесі үшін Украина әрбір шартны бежерді. Бұны президентінің «Слуга народа» фракциясында айталар. Бұл сырада сөз арбитлер четлештірілі ваққында кете. Ләкин Кремль Корошев откерілмесіні ұзатмақ үшін Донбаста вазиетіні кергінлештіре біле. Президент фырқасында екі президентінің 100 Корошевы откерілмейджек деділер. Мұхалифетті айтқанларына көре Корошев ері дегелде Корошевның мевзусы мойымдыр. Арбилер четлештірілівінде есе мұхалифет телеке көре. Це велика небезпека. Я хочу нагадати, що в Мінських угодах немає жодного слова про розведення військ. Там є про відведення важкої техніки від лінії зіткнення. Нас так само турбує, що з порядку денного зникло питання Дебальцева, питання Новоазовська. Вже ніхто не піднімає проблематику, що вони були підло захоплені. Треба перестати угождати Путіну і насправді настоювати навпаки на виконанні Росією Мінських угод. На сьогодні умови є вичерпними і на сьогодні ми їх виконали. Це розведення у 3 ділянках. Інших умов бути не може. Ми повинні зустрітися у нормандському форматі після завершення розведення. Сподіваємося, що така зустріч відбудеться найближчим часом, я говорю до кінця року, тобто до кінця року залишився місяць, і все-таки Росія відчує ту відповідальність, а якщо не відчує, то має це відчути через збільшення санкційного тиску. Дёрт елебелсі Украина юқара шурасы Қырым-татар халқының сүргінлігіні сойқырым, яғни геноцид оларақ таныды. Уақыттан берлі 18 майыс күні Украинада Қырым-татар халқының сойқырым құрбанларына аңов күні оларақ қайдетілі. Дүнияда Советлер режимінің жинайетлері насыл аңылғана аққында левхамызда. Акыкаты чун етмыш елдан зияде тоқтамаған көреш. Вене айеті кибин 15 сенесі ноябрьнің 12-сінде Украина девлеті Қырым-татар халқына қаршы Советлер режимі япқан жинаятны таныды. 1944 сенесі Қырым-татарларының сүргінлігі Қырымның тамыр халқына қаршы максус планлаштырылған геноцид оларақ адландырылды. Я ставлю на голосування проект постанови про визнання геноциду кримсько-татарського народу номер 2493 за основу і в цілому. Прошу підтримати, прошу голосувати, будь ласка. «245 за». Рішення прийнято. Це дійсно дуже важливе рішення, важливе з точки зору, що воно відображає
усвідомлення українським суспільством глибини тієї трагедії, яка відбулася в 1944 році. Це був відповідний сигнал нашим міжнародним партнерам. Цей сигнал свідчив про те, що українська держава опікується долею корінного кримсько-татарського народу в умовах тимчасової окупації Криму. На мою думку, це не історичне, а справедливе рішення парламенту. І є праця на щоб це рішення підтримали і інші держави. Шымды майснын он секізі ресми шекілде матем вехатыра кунулара кайдетеле. Етмыш беш елы велсы Сабай-РТ НКВД хадимлері Крым татарларының евлеріне сүріп керді. Инсанларны вокзалға айдап, тувар вагонларына юклеп, Орта Асия Виуралға йолладылар. Бір қачкун içinde аман-аман 200 bin инсан Крымдан чықарылды. Оларның аман-аман ярымы сүргінлікнің бірінші йыллары әлі қолды. 1944 сенесі олған сүргінлекні Украинадан ғайры Литвания вела Латвия таныды. Шымды невбет Советлер режимінің жинаятлеріні де оз көзлерінен көрген Шарқы Европаның мемлекетлерінде. Исвичре Австрия, Эстония ве Канада еле геноцидны танымасы бойынша музакелелер энсимерели олды. Именно признание депортации геноцидом – это очень важный шаг для дальнейших действий. 10 мая 2019 года Латвийский Сейм принял решение и признал депортацию геноцидом. И события 2014 года как продолжающийся геноцид в отношении крымско-татарского народа. Литовская республика Сейм Литовской республики принял подобное решение 6 июня 2019 года. 1944 сенесі олған геноцид танымасына бақмадан көреш да битмеді. Крым тамыр халқының геноциды Советлер бірлігінің издеші Русия Федерациясы тарафындан да танымағаны үшін ояны күчні алды. Ишғал етілген ярымадада тентувлер, адамлар хырсызланулары тоқтамай, оларның 80% зияде тамым Крым татар халқының башына туше. Надия Михайлова, Али Каримов, Заман, АТР. Аскер жемат бірлешмесі геническе Крым полициясының темсілжелерінен бераберлікте чоңғар сыңыр кетші янында аэродром плиталары чықарылмасына кедеретті. Бұл плиталарыны ішбірлікче Ситумир Неметулаевның адвокаты Михаил Величко алып чықажақ олған. Мұхберлеріміз тәпсілетліжі. Ситумир Неметулаевның тарафдарлары Кения апсетілген аэродром плиталарыны чықарачақ олды. Бүгін саба чоңғар хусуси кирайшханесіне юк машинасы келді. Иш башында Неметулаевның адвокаты Михаил Величко. Онларчы плитаны атта юк машинасына юклеп етіштірділер, ләкин мал мүлкіні чықарып оламадылар. Оларға аскер жемат бірлешмесінің файлері кедеретті. Зараз аскер заблокував спецтехніку, щоб плити нікуди не ділися. Ось, зібралося стільки людей, щоб не допустити цього злочину і надасти, вивести майно громади, яке Неметулаєв вкрав в 96-му році з воєнного аеродрому в місті Геническ. Файлерден сон мында полис хадимлері вечунгар койшырасының башы Галина Коваль келді. Оның айтқанына көре Неметулаевның адвокатына мал мүлкіні чақармақ үшін рұқсет берілмеген. Чүнки аэродром плиталарына оның мүлкие тақы да жоқ. Бойлелікнен оқу қоройджилар юклеген плиталарнен мақсус техниканы апсетіп, оларны жаза мейданына алып кеттілер. Геническінің полис район бөлігінде есе енді дава башлаттылар. Наразі в Геническому відділенні поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за фактом статті 356 самоуправства. Проводиться досудове розслідування і першочергові слідчі дії. Следователь забрал автотранспортные средства вместе с плитами, загруженными на них, на штрафплощадку как доказательство преступления. На данный момент машина находится под арестом. Адвокат Михаил Величко Херсон вилаятында белли бір шахыс. О бергелерден қачынувда вивасифесыны оз менфаатында қоланғанында қабатлана. Бұндан ғайры уч дава бойынша укумы бар. Олардан бірі ағыр беді.
арыны кетермесыдыр. За годину до нападників під'їхала допомога. 3 авто з російськими та кримськими номерами. Разом з підмогою вони і напали на селян. Билися навіть жінки та діти. Люди кажуть, все організував чоловік на ім'я Михайло Величко. Представився юристом, помічником депутата Лук'яненка. На фото та відео видно, він особисто бив людей дрючком. Аскер жимаат бірлешмесінің назалары Геническ районында қалған палы аэродром плиталары хырсызлануында Ниметулаевның адамларыны енді бір қачкере тұтқан еділер. Сон Кентылов июль айында япылған еді. Ниметулаевның тарафдарлары Николаев зернатокыны yok етіп, yolны япқан плиталарыны чықарачақ olды. Мында 300-ге якын плита бар. Бұл есе Ниметулаевның Украинаға қаршы фалиетіне ярдым оларақ беріле білейді. Оқу қоройчылар оны Украинаның топрақ бүтінлігіні бұзғанында қабатлай. Жинайы кодексінің дайкы маддесі бойынша васфесіні озмен фатында қолануы ве айын ойынлар бойынша давалар аля да бақылмақта. Аскер жимаат бірлешмесінде Чонгар ишханесінің тентувы вақтында тапылған весеқалар Ниметулаевге қаршы девлет хайынлегі маддесі бойынша да бір дава açılmasına yol бережегінде еминлер. Владислав Стужук, Заман, АТР. Бұдаққада нетіже программасы сонына еттепіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. АТР-ден есе айырылманы скорышкенже.